ТМД елдері басшыларының кеше Бурабайда қабылдаған құжаттары дамудың жаңа жолына бастайды. Еуразиялық экономикалық одақтың жұмысын арттыру арқылы әлемдік сын-қатерлерге төтеп беру көзделіп отыр. Бүгін орталық коммуникациялар орталығындағы баспасөз мәслихатында экономикалық зерттеулер институтының басқарма төрағасы Мақсат Мұқанов осылай деді. Сарапшы халықаралық ұйымды көптеген елдердің мойындап отырғандығын айтады. Кеңес кезінде Қазақ президенті жаңа даму тұжырымдамасын әзірлеу туралы ұтымды ұсыныс айтты. Бұл одақтың жұмысын жаңа бағыттарға бастайтыны сөзсіз, дейді Мақсат Мұқанов. Халықаралық деңгейде мойындалған Еуразиялық экономикалық одақтың саяси ықпалы артып келеді. Бұл Қазақстан дамуына да әсерін тигізеді. ТМД елдер арасындағы байланысты нығайтатын жаңа әлеуетті бағыттар айқындалды. Енді одақтың жұмысын күшейту арқылы сын-қатерлерге төтеп береміз. Которые дают очень большой потенциал для нашей страны.